сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі жаңа тақырыбымыз логикалық есептер бұл есептерді шығару үшін аздап логикамызды қосуымыз керек кеттік бірінші есеп мұғалім оқушыларды дөңгелек үстелге отырғызып бірден отыз алтыға дейін нөмірледі мысалы мынандай дөңгелек үстел осыған оқушыларды отырғызған сосын бірден бастап нөмірлеген Со қаншаға дейін 36 алтыға дейін соңғы оқушымыз 36 деп аяқталады мына жерде оқушылар отыр енді бізге айтады нөмірі бесінші оқушыға қарама қарсы отырған оқушының нөмірін табыңыз мына жерде бесінші оқушы отыр иә оған қарама қарсы нешінші оқушы болады деп сұрап тұр оны түсіну үшін бұл есепті шығарып білу үшін біз кәдімгі қабырға сағатын көз алдымызға елестетейік мына жерде он екі мында алты мында үш мында тоғыз тұрады иә осылай кете береді мына бірге қарама қарсы мысалы жеті деген сан тұрады екіге қарама қарсы сегіз тұрады сонда не істейміз біз барлығы мына сағат тілінде қабырға сағатында 12 цифр бар иә соны екіге бөлеміз 6 шығады демек мен нені таптым жартысын тауып алдым жартысы алты екен ә, мысалы маған екіге қарама қарсы санды табу керек болса екі деген алтыдан кіші сан ғой иә соған алтыны қосамын сол кезде сегіз шығады демек қараңыздар жартысын тауып алдым осы саннан кіші сан болса мен алтыны қосамын ал егер мысалы он бірге қарама қарсы санды табу үшін алтыны аламын он бір деген алтыдан үлкен ғой яғни бізде мына шыққан саннан үлкен санды табу үшін одан аламыз ал егер одан кіші болса біздің санымыз онда қосамыз сонда бес шығады иә мысалы он бірге мына жерде қарама қарсы бес деген сан тұрады демек мына қай кезде алу керек қай кезде қосу керек соны біліп алсаңдар болды Біздің есебімізге оралатын болсақ, бізде барлығы 36 оқушы, оның екіге бөліп жартысын тауып болам. Жартысы 18. Демек, 18-ден кіші сан болса, біздің 5 деген кіші ғой. Сол 5-ке қарама-қарсы отырған оқушыны табу үшін 5-ке 18-ді қосамын, 23 болады. Демек, мұна жерде отырған оқушы 23-ші нөмериде. Дұрыс па, ба? Мысалы мен 36-ға қарама-қарсы отырған оқушыны тапқым келсе, ондай жағдайда не істеймін? 18-ді аламын мынау бізде шыққан саннан үлкен болса біздің санымыз ол кезде аламыз егер біздің шыққан саннан кіші болса онда қосамыз түсінікті ғой сонда мында 18 сегіз шығады иә демек отыз алтыншы оқушыға қарама қарсы он сегізінші оқушы отыр екен келесі осыған ұқсас есеп мұғалім оқушыларды дөңгелек үстелге отырғызып бірден 18-ге дейін нөмірледі дейді бірден он сегізге дейін нөмірлеп шығайық иә мысалы былай кете береді үш төрт бес алты деп соңғы оқушы он сегіз сосын айтады нөмірі он үшінші оқушыға дәл қарсы отырған оқушының нөмірін табыңыз он үшінші оқушы мысалы мында отырса оған қарама қарсы нешінші оқушы соны сұрап тұр оқушылар бір бірінен бірдей қашықтықта отырғызылды дейді не істейміз қайтадан он сегіз бізде барлығы он сегіз оқушы соны екіге бөліп жартысын тауып аламын тоғыз енді менің 13-ші оқушым тоғыздан үлкен сан иә сондықтан алып тастаймын тоғызды өткен қарандар қоссам 22 болып кетеді менде 22 оқушы емес қой бұл жерде қоспаймыз бұндай жағдайда аламыз иә сонда төрт демек оған қарама қарсы төртінші оқушы отыр екен он үшке қарама қарсы төрт отыр жауабы с болады қай кезде қосамыз қай кезде аламыз соны жақсылап түсініп алыңыздар ажырата біліңіздер үшінші есеп ағасы қарындасының бірінші туған күніне бір қуыршақ бірінші туған күні болды сол кезде бір қуыршақ берген оған келесі туған күніне алдыңғы туған күнінен екі есе көп қуыршақ сыйлап отырады келесі туған күні яғни мысалы екінші туған күнінде қанша қуыршақ сыйлайды екі қуыршақ сыйлайды екі есе деген екіге көбейтеміз деген сөз иә қарындасы алты жасқа толғанда неше қуыршақ сыйлайтынын табыңыз Онда 3 жасқа толды, 4 жасқа толды, 5 жасқа толды, 6 жасқа толғанда қанша қоршақ сыйлайды деп сұрап тұр. Біз 3 жасты табайық. Қанша болады? 4 қоршақ болады, иә? Яғни мыналар 2-ге көбетіліп кеп бара жатыр. 2 есе деді ғой, әр жылы, келесі жылы екесе көбірек қоршақ беріп отырған. Енді 4 жасқа толған кезде 8 қоршақ береді, иә? Мынаны 2-ге көбейттік. Тағы 16. Яғни 5 жасқа толған кезде болаыны 16 қоршақ береді. 6 жасқа толған кезінде тағы екіге көбейтсек отыз екі қуыршақ береді екен оған жауабы е келесі есеп алғашқы әскери дайындық сабағында оқушылар толық төрт қатарға сапқа тұрғызылды алғашқы әскери дайындықта былай төрт қатарға сапқа тұрғызылған бірінші қатарда тұрған асқар міне мына бірінші қатарда асқар дейдік осы қатарда өзінің алдынан санағанда бесінші ал артынан санағанда төртінші тұрғанын білді қараңыздар алдынан санағанда бесінші дегенді қалай түсінесіңдер алдында яғни төрт оқушы бар ол бесінші болып тұр алдынан санағанда ал артынан санағанда төртінші демек мын артынан санайтын болсақ бір екі үш оқушы тұрда ол төртінші болып тұр артынан санағанда сыныпта неше оқушы бар екенін табыңыз қараңыздар мынау біздің бір қатарымызды ғана қарастырып тұрмыз иә осындай бізде төрт қатар бар қазір біз барлық оқушылардың санын солай тауып аламыз бірінші бір қатарлы қанша оқушы екенін тауып алайықшы қараңыздар ә, сонда ә, асқарға дейін төртеу асқардан кейін үшеу жетеу болса асқардың өзімен сегіз болып тұр әр қатарда сегіз оқушыдан болса сонда төрт қатарда барлығы отыз екі оқушы тұр жауабы е болады келесі есеп жүгіру жарысында 31 оқушы қатысты арманнан бұрын жүгіріп келген спортшылар саны мысалы мынанша спортшы иә барлығы отыз бір спортшы дейді арманнан бұрын жүгіріп келген спортшылар саны одан кейін келгендерден төрт есе аз ін арманнан бұрын мысалы мына жерде арман болса одан бұрын жүгіріп келгендер одан кейін келгендерден төрт есе аз дейді демек одан кейін келгендерді төрт икс десем одан бұрын келгендер икс оқушы болады төрт есе аз болып тұр сол кезде арман нешінші болып келді мен теңдеу құра саламын арманға дейін қанша x оқушы бар қосу арман ол бір оқушы қосу одан кейін келген төрт x оқушы бар барлығын қосқанда 31 бір оқушы деп тұр сонда осы теңдеуді шешем бес x тең бір ар жаққа минуспен барғанда 30 қалады иә отыз бірден бірді алдым сонда x тең 6-ға. демек арманнан бұрын 6 оқушы жүгіріп келген арман сондай жетінші болып келген жауабы с болады келесі есеп бір қатарда арманның артында қырық адам бар қараңыздар мысалы бір қатар осы қатарда арман мына жерде тұр десек оның артында яғни одан кейін мына жақта қырық адам тұр дейді иә мына жерде адамдар қырық адам бар екен мақсат арманнан 25 адамнан кейін тұр мына жерден бастап 25 адамды санасақ осы жерде жиырма адамнан кейін мына жерде мақсат тұр дейді мақсаттың алдында елу екі адам бар болса мына мақсаттың алдында мына жерден бастап барлығы елу екі адам бар дейді оның алдында мына жерде елу екі адам тұр енді айтады қатарда қанша адам бар екенін табыңыз мына қатарда жалпы қанша адам мына жерден бастап мына жерге дейін қатарда қанша адам тұрғанын табу үшін не істейміз қараңыздар біз арманнан кейін қырық адам бар екенін білеміз ал енді арманға дейін мына жерде қанша адам бар соны тауып алайық сонда бізге есеп оп оңай шығады не істейміз мына елу адам мына жерден бастап қараңыздар мына жерге дейін мақсаттың алдындағы адамдардың саны ғой еще мақсат пен арманның арасында мына жерде 25 адам бар деді демек мына елу екіден аламын қаншаны мына жерде жиырма адам бар еще мына арман бар сонда 26 адамды алып мен мына жерде тұрған адамдардың санын тауып алам. 26 болады демек мына жерде 26 адам тұр арманның алдында сонда қатарда қараңыздар қанша адам бар қанша адам бар екен табу үшін 26 алты міне жиырма жаздым қосу арман бар бір адам иә қосу одан кейін қырық адам бар сонда барлығын қосқанда алпыс жеті адам қатарда жауабы с болады кеттік келесі самат жүгіру жарысына қатысты жарыс басында соңғы орында болып мәреге жақындағанда төрт адамнан озып мәре сызығын бесінші болып аттады осы сөйлемнің өзінде қаншама ақпарат тұр жүгіру жарысына неше спортшы қатысқанын табыңыз міне жүгіру жарысы жүгіріп келе жатыр иә самат дейді соңғы орында болды дейді жүгіру барысында басталған кезде ші басында алдында қаншама адамдар жүгіріп бара жатыр ол ең соңында еді сосын мәреге жақындағанда міне финишке жақындаған кезде төрт адамнан озып төрт адамнан озып қараңыздар мына жер бір екі үш төрт адам озып кетті да мына жерге келіп ол нешінші болып бесінші болып аттады дейді мәре сызығын қараңыздар демек ол бесінші болып аттаса оның алдында төрт адам бар деген сөз сонда ол бесінші болып аттайды мәрені финишті сонда жүгіру жарысына неше спортшы қараңыздар оның алдында төрт адам плюс самат өзі бір адам плюс одан кейін төрт адам бар сонда тоғыз адам иә жарысқа тоғыз адам қатысқан келесі есеп ә, бір сыныпта оқитын мадияр нұрлыбек қыдырбай және марат бір жылда туған күндері жиырмасыншы ақпан он екінші сәуір он екінші мамыр және жиырма бесінші мамыр кімдікі қай күн екені беймәлім дейді белгісіз иә нұрлыбек пен мадияр бір айда туған нұрлыбек пен мадияр бір айда туған қарайықшы мына даталарды бір айда туылған қандай дата бар мысалы сәуір екі рет емес бізде ақпан екі рет емес мамыр иә мамыр екі рет қайталанып тұр демек нұрлыбек пен мадияр екеуі де мамырда туылған бірақ қай қайсысы қай күні екені белгісіз иә біреуі он екісінде біреуі жиырма бесінде ал мадияр мен қыдырбай дейді мадияр мен қыдырбай олардың туған күндері бірдей дейді бірақ айлары әртүрлі қараңыздар қарайық даталар бірдей болып тұрған 12-12 деген бар иә бізде айлары әртүрлі бірақ күні бірдей демек бұлар екеуі де он екінші числода ә, туылған иә енді сонда қараңыздар Мұнда да бізде мадияр бар мында да мадияр бар демек мадияр он екінші мамырда туылды деген сөз мына жерден біз айды анықтап алдық мына жерден күнін анықтап алдық мадияр 12 екінші ә, мамырда болды енді бізге айтады сұрақ балалардың ішіндегі ең үлкені кім біз ә, жазып шығайықшы қараңыздар мадияр қаншасында болды сонымен мадиярдың датасын жазайық мына мадиярдың үстіне жаза салайық ол 12 екінші мамыр иә он екі нөл бес дей салайын бесінші айдың он екісінде нұрлыбек мына жерде нұрлыбек те мамырда туылған еді ғой демек ол мамырдың 25-інде туылған иә 2505 бес нөл енді ә, қараңыздар бізде мына жерде кімді айтты қыдырбайды айтты ол да он екісінде туылған демек 12-ші сәуір иә қыдырбай он екінші сәуір төртінші айда онда қай дата қалды жиырмасыншы ақпан деген ол марат екен 20.02. сонда балалардың ішіндегі ең үлкені марат болып тұр өйткені қалғандары май апрель деген айларда туылғанда марат февральда туылған сонда жауабы б болады келесі есеп мансұр сұлтан әнуар дүкеннен сағыз шоколад самса сатып алды мансұр бар бізде сұлтан бар әнуар бар ал заттардан сағыз бар шоколад бар самса бар иә так не істейміз мынау сағыз ә, кеттік мансұрдың алғаны самса емес мансұр самса емес дейді самсаға баратын жолын сызып тастаймыз ол самса емес демек не сағыз не шоколад алған ал әнуардікі шоколад емес әнуардың шоколадқа баратын жолын сызып тастаймыз ал сұлтан сағыз да алған жоқ сұлтан сағыз алған жоқ самса алған жоқ демек сұлтан не алған сұлтан шоколад алған демек сұлтан міне сұлтанды таптық қай бала қандай зат сатып алғанын анықтаңыз сұлтан шоколад деген вариант іздейікші сұлтан шоколад ада тұр мында самса дейді керек емес б керек емес бізге с керек емес сұлтан самса деп тұр бізге сұлтан шоколад деген е бар д қате болып тұр сонда а мен е біреуі дұрыс болады қазір біз сұлтан тауып алдық сұлтан шоколад дұрыс енді әнуарды табайық онда әнуар қайсы болады әнуар шоколад емес деді әнуар не самса не сағыз алу керек иә ал марат мансұр ол ә, самсаға бара алмайды сонда ол шоколадқа да бара алмайды демек ол сағыз алған өйткені қараңыздар самсаға баратын жол жабық тұр шоколад уже занято демек мансұр сағыз алған мансур сағыз деген міне е нұсқасында тұр демек дұрысы е болады и әнуарға самса ғана қалады басқа басқа шоколад пен сағыз уже алып қойды тек қана самса қалды сонда жауабы е келесі есеп шардың бағасы 45 теңге самалда 20 теңгелік монеталар ғана бар қараңыздар ода жиырма теңгелік мынандай тиын бар ғой сондай ғана тиындар бар дейді да бірақ оған 45 теңгелік шар сатып алу керек егер кассельде қай қайтаратын ақша болмаса самал ең аз дегенде неше шар сатып алатындығын табыңыз 45 теңгені ол төлей алмайды ғой жиырма теңгеліктермен иә өйткені екі жиырма теңгелік берсе 40 болады ал ода бес теңге жоқ егер екі шар алса қанша 90 теңге болады 90 теңгенінде ол 20 теңгемен бере алмайды, иә. 20, 20, 20 дан 80 бере алады, бірақ 90-ға ары жағына 10 теңге жетпей қалады. Келесі, егер 3 шар алса 135 теңге, оны да бере алмайды, бұл жерде 5 теңгелік жоқ ода. Тағы бір шар алатын болса 180 теңге, 4 шарымыз 180 теңге болады. 180 теңгені ол 20 теңгеден бере ала ма? Бере алады, иә, 20 теңгеліктен 9 штук берсе 180 болады. Демек, ол 4 шара алу керек 180 теңгеге. Жауабы Б сол кезде без дачи барлығы расчет болады Келесесеп, есеп тоқсаннан асқан тойлыбай атаның тоғыз ұлы бар тойлыбай ата болса оның тоғыз ұлы бар төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз дейік тоғыз ұлы бар енді айтады әр қайсысының жеті ұлы бар мысалы мынау ұлы болса оның жеті ұлы бар дейді иә yeah? сосын айтады тойлыбай атаның немерелерінің қайсысында бес баласы бар мысалы мынау немересін алсақ бір немересін оның бес баласы бар дейді енді не істейміз тойлыбай атаның шөберелерінің санын табыңыз мынау шөбере болып келеді ғой оған мынау ұлы мынау немересі немересінің баласы шөбере болып келеді демек не істейміз оның тоғыз ұлы көбейту әр қайсында жеті ұлы бар жетіге көбейтеміз көбейту олардың қайсында бес баладан бар көбейтеміз сонда алпыс үш алпыс үшті беске көбейтсем үш жүз он бес оның үш жүз он бес шөбересі бар екен яғни балалар былай санап отырмаймыз оның міне жеті ұлы мынадан міне бес шөбересі деп былай санап отырмаймыз көбейте саламыз сонда ол оп оңай шығады жауабы е шеф, егер мама сөзін баған бойымен жазсақ баған бойымен деген былай тігінен иә мама ма, деп былай жазсақ не дейді жазудың вертикаль симметрия өсі бар екенін бай, көреміз дейді вертикаль симметрия деген не балалар вертикаль симметрия деген мысалы сендерге түсінікті болу үшін мен айтайын мысалы мынау үшбұрыш тұрса вертикаль симметрия мына мына сызық бізде симметрия өсі болады да соның ар жағында тура сондай қашықтықта тура осындай үшбұрыш тұрады енді біздің сөзімізде вертикаль симметрия бар екенін қалай көрсетеміз дәл ортадан былай жүргізетін болсақ симметрия болып тұр яғни бүктесек мына парақты беттеседі иә мына жер мына жерге келіп беттеседі мынаумен мынау беттеседі мынаумен мынау беттеседі мынаумен мынау <coughs> беттеседі иә енді айтады төмендегі сөздердің ішінен вертикаль өсі барын көрсетіңіз дейді қай сөз мына сөздердің барлығын мен алмаймын неге оларда вертикаль өсі жоқ мынада ғана бар болып тұр қараңыздар былай жүргізсем беттеседі иә бүктеген кезде мына о мен о беттеседі т мен т беттеседі қалғандары олай келмейді мына сөзде де келмейді мына әріп қараңыздар мынандай әріп болып тұр мынау да келмейді мынау да келмейді ешқайсысы келмейді келесесе мынадай ретпен бірнеше музыка аспабы берілген сыбызғы дауылпаз шыңдауыл асатаяқ адырна керней сырнай неше аспап болып тұр сонда біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу жеті аспап тұр осы ретпен өзгертпей алпыс тоғызыншы орынға қандай аспап орналасқанын анықтаңыз балалар біз отырмаймыз иә санап сегізінші қайтадан сыбызғы тоғызыншы дауылпаз деп отырмаймыз алпыс тоғызды жетіге бөле саламыз қанша тоғыздан болады да қалдық қанша алты қалдық алты қалдық бар демек мынау нені білдіреді тоғыз рет осылай қайталанады жеті аспапты қайталана береді ғой бірінен кейін бірі үшеу ә, жетеу иә мынаны өшіріп сонда қараңыздар осы жеті аспап қайталана береді қайталана береді тоғыз рет осылай қайталанады қайтадан осы жеті аспап иә тоғыз рет қайталанады да сосын алты қалдық қалады алтыншысы қайсына түседі мынаған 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 мынау төртіншісі бесінші алтыншысы мынаған түседі сонда алпыс тоғызыншы орында осы болады алты қалдық қалғанда алтыншы тұрғаны алтыншы орында кім ол сыбызғы дауыл пасшыңдауыл дауыл атайық адырна келіне екен алтыншы орында демек келіне деген а жауабы болады дұрыс жауабы кеттік келесі есеп сәрсенбі күні тоғызыншы сыныптың сабақ кестесінде геометрия қазақ тілі шет тілі тарих сызу және биология пәндері тұр қанша пән біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау тарих қазақ тілінен кейін бірақ биологияның алдында тарих қазақ тілінен кейін бірақ биологияның алдында дейді демек тарих ортада тұр биологияның алдында сосын айтады геометрия барлық пәндердің алдында геометрия бәрінің алдында дейді ал сызу барлық пәндердің соңында дейді шет тілі қазақ тілінен кейін қазақ тілінен кейін бірақ тарихтың алдында мына жерде шет тілі бар екен орналасқан пәндердің сабақ кестесінде орналасу ретін анықтаңыз геометрия деп басталып тұр барлығы и сызумен аяқталып тұр иә барлығы ол жағынан бәрі дұрыс ал енді биология бізде бесінші орында тұру керек бесінші орында тарих тұрған ына а нұсқасы келмейді қалғандарында биология деп тұр тарих бізде төртінші орында тұру керек мында е мен д келмейді иә төртінші орында тарих тұрған тек мына екі нұсқа так енді ә, б мен с қалды сол екеуінің қайсысы дұрыс тарихтың алдында шет тілі болу керек шет тілі міне б да тұр демек б нұсқасы бізде дұрыс өйткені шет тілінің алдында қазақ тілі тұру керек сонда жауабы б келесі есеп ә, бізге айтады қорапта қабырғасы 20 сантиметр болатын шаршы тәрізді шаршы сызайық осындай шаршы тәрізді қабырғасы 20 сантиметр дейді А 12 дана паркет бар. Осындайдан 12 штук бар. Иә? Yeah? Паркет. Еденнің өлшемдері 4 метрге 3 метр. Мысалы бір бөлме болса, оның өлшемдері 4 метрге 3 метр дейді. Нажағы жағы 4 метр, мұна жағы 3 метр. Енді айтадым. Ә, осындай тік 4 тәрізді бөлмені паркеттеп шығу үшін қанша қорап паркет қажет екенін табыңыз дейді. Яғни мына жерге біз паркеттер қойып шығамыз ғой, еденгеші, полға сол кезде қанша паркет қажет екенін табу керекпіз не істейміз мынау жиырма жиырма деген сантиметрмен тұр ал мынау үш метр деген метрмен тұр метрді сантиметрге айналдырсақ мынау үш сантиметр мынау төрт сантиметр сонда қараңыздар үш сантиметр деген қабырғаға жиырма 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 сантиметрден қанша паркет кетеді үш жүзді жиырмаға бөлеміз он бес былай он бесі кетеді былай он бес штук кетеді ал бұлай қанша штук кетеді төрт жүзді жиырмаға бөлсек жиырма болады бұлай жиырма штук кетеді сонда былай жиырма штук қайта қайта қайталана береді ғой бұлай былай тігінен он бес көлденеңінен болып тұр осы он бесті жиырмаға көбейтсек барлығы қанша паркет кететінін тауып аламыз он бесті жиырмаға көбейтейік үш болады иә демек үш болып тұр енді бір қорапта он екі штук бар ғой бір коробкада он екі штук тұрады бізге қанша коробка керек үш жүзді бөлеміз қанша болады 25 бес демек бізге 25 коробка керек екен паркет келесі есеп бақта бір бірінен 6 метр қашықтықта он бес алма ағашы қатар орналасқан қараңыздар мысалы мынау бір қатар болса осы қатарда он бес алма ағашы бар дейді иә yeah? бір бірінен алты метр қашықтықта дейді демек мына арасы алты метр деген сөз әр әрқайсысының арасы алты метр енді сұрақ жетінші алма ағашы мен он екінші алма ағашының арасы неше метр екенін табыңыз дейді мысалы мынау жетінші ағаш болса мынау сегіз тоғыз он он бір он екі мынау он екінші ағаш осы екеуінің арасы қанша метр деп сұрап тұр ол үшін он екіден жетіні алайын сонда бес иә осы бесті көбейтемін алтыға өйткені қайсына арасы алты метрден ғой қанша болады бесті алтыға өтсем отыз метр демек мына жерден мына жерге дейінгі аралық отыз метр екен жауабы а болады немесе о суреттен ақ таба салуға болады алты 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 қосқан кезде отыз шығады келесі есеп асқар тақтаға төрт сан жазды мысалы мынандай төрт сан жазды дейік талғат олардың қосындысын қасына жазып қойды мысалы осы төрт санды қосқан талғат сосын қосындысын қасына жазған талғат осылай жазған ал қайрат тақтадағы бес санның қосындысын қасына жазды енді қайрат келді да мына бес санды қосып соны мына жерге жазды қосындысын егер талғаттың жазған саны 15 бес болса мына он бес болса қайраттың жазған санын анықтаңыз дейді жауабы не болады қараңыздар талғат мына төртеуін қосқанда он бес шығып тұр демек иә yeah? ал енді қайрат мынаның барлығын қосқанда қанша шығады мына төртеуінің қосындысы он бес болса онда ол он беске он бесті қоссам отыз болады демек қайраттың жазған саны отыз с болады келесі есеп саян бір тыңшыны аңдыды тыңшы бір есікке келді күзетші оған жиырма деді қараңыздар күзетші жиырма десе тыңшы төрт деді есік ашылды келесіде күзетші оған отыз деді тыңшы алты деді есік ашылды үшінші рет күзетші оған он деді тыңшы екі деді есік тағы ашылды осыны байқаған саян есікке келді күзетші оған қырық деді есік ашылу үшін саян не деп жауап беру керек қараңыздар мынаның арасында қандай байланыс көріп тұрсыңдар жиырма төрт отыз алты он екі беске бөліп жатыр ғой мына жерде бөлу бес деген операция орындалып жатыр иә беске бөлсек төрт шығады мынаны беске бөлсек алты шығады онды беске бөлсек екі шығады енді саян не деп жауап береді қырықты беске бөліп сегіз деп жауап береді ол е жауабы келесі түзудің бойында мына түзу м к т және п нүктелері орналасқан п нүктесі м мен т ның ә, арасында иә м мысалы мына жерде болса т мына жерде болса п осылардың арасында дейді міне п м мен т арасында ал к нүктесі м мен п ның арасында м мен п ның арасында к нүктесі бар дейді м нүктесі сол жақ шеткі нүкте болса сол жақ шеткі болып тұр ғой міне онда нүктелердің орналасу реті дейді м к п т мен таптым осылай жазылған нұсқаны тауып алайық м к п т е нұсқасы келесі есеп көрдіңіздер ғой балалар ешқандай теңдеу ештеме құрудың қажеті жоқ тек қана логикамен табамыз мектепте 400 жүз оқушы бар жылдың жиырма тоғызыншы ақпанынан басқа әр күнінде кемінде бір оқушының туған күні болады балалар жиырма тоғызыншы ақпан қай кезде келеді төрт жылда бір рет келіп тұрады иә төрт жылда бір рет кібісе жылы деп аталады жиырма тоғызыншы ақпан бар болады календарьда ал басқа кезде жоқ ол демек бұл есепте айтылып тұрған сол кібісе жылы болып тұр жиырма тоғызыншы ақпан бар екен календарда бірақ ол оқушылардың туған күні дейді жиырма тоғызыншы ақпаннан басқа әр күнінде дейді басқа бізде үш күн бар жиырма тоғызыншы ақпанмен бірге өйткені үш жүз алпыс алты болып кетеді ғой а так бізде үш күн сол күннің әрбірінде бір оқушының туған күні дейді күнде біреудің туған күні күнде біреудің туған күні болады да а барлығы төрт жүз оқушы туған күндері бір күнде келуі мүмкін ең көп оқушылар санын табыңыз енді қарайық бізде 400 жүз оқушы олардың үш жүз туған күні 365 жүз алпыс бес күн болады иә әрқайсысының туған күні бір күнде сонда қалған оқушылар не істейді төрт жүзден үш жүз алпыс алайықшы қалған бізде 35 бес оқушы не істейд? олардың туған күні қай күндер болады демек қайтадан сол мына 365 оқушының біреулерінің туған күндеріне сәйкес келіп қалады бұлардың туған күні өйткені басқа күн жоқ қой календарьда үш күннен басқа сол 35 бес оқушынікі ә, бір күнде қайталанады екен яғни бір күнде екі оқушының туған күні болады да осы 35 бес оқушы ә, келіп мынаның ішіндегі 35 оқушының туған күндеріне сәйкес келіп қалады туған күндер. жауабы с